Футбол бірлікке бастайды. Дәл осы сөз Қазақстанның оңтүстігіндегі Шымкентте өтіп жатқан жолдастық матч қатысушыларының ұранына айналды. Алаңға түрлі діни бірлестіктердің өкілдері жиналды. Бір күнге имамдар мен протестанттар шіркеуінің қызметшілері кәнігі аяқ допшыларға айналып, ең үздік құрама болуға талпынды. Жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар атануға ұмтылды. Все мы разные. Біз әртүрліміз, байғап қарасаңыздар, біріміз сұңғақ бойлы, екіншіміз аласамыз. Толықтау және жүдеулеріміз де бар. Жан дүниеміз бен түр тұлғамызды бөлек. Соған қарамай, біз бір атаның баласындай татулықты ту етіп келеміз. Бізді біріктіретін отбасымыз ол Қазақстан. Бүгінгі спорттық ойынымызда бұл сөзімнің бейбішілік пен мызғымас ынтымақтың дәлелі болса керекті. Қазақстанда қазан айында рухани келісім күнін жыл сайын атап өту дәстүрге айналған. Бұл күн осыдан 28 жыл бұрын бекітілген. Соңғы мәліметтерге сәйкес Қазақстанда 18 конфессия мен 3500 діни бірлестіктер келіпті. Елдің оңтүстік өңіріне мұсылман діні дәстүрлі дін болып саналғанымен, бұл түрлі дін өкілдері ең көп қоныстанған аймақ. Падре Ариэль рим-католикалық Иисус нәрестенің әулие Тираза шіркеуінде әр жексен бұғылшылық өтеді. Бұл күні католиктер кіші шіркеуге сыйыну үшін келеді, демалыс күнін бірге өткізеді. Қазіргі уақытта Шымкентте шамамен 200 католизм ұстанушысы бар. Олардың дені 30-шы жылдары репрессияға ұшыраған неміс, поляк, литва, украиндардың ұрпақтары. Ал католиктердің Қазақстанның оңтүстік аймағына келуі 1998 жылы басталған. Во время Советского Союза много католиков. Кеңес одағы кезінде көптеген католиктер Қазақстан аумағына көшіп қоныстанды. Әсіресе солтүстік пен басқа да аумақтарға жайғасты. Кейіннен Шымкентте де католиктердің үлкен қауымы бар екені анықталды. Олар мұнда өте көп екен. Сол кезде олар Астанадағы епископқа барып, католикалық шіркеуге қызметкер жіберуді өтінді. Араға уақыт салып, олар шіркеуді тіркетіп, ол ресми жұмысын бастады. Шымкенттегі католикалық шіркеуге келушілердің қатары бәсеңдеу болса да артып келеді дейді Падре Ариэль. Өйткені бұл дінді ұстанушылар осыған дейін қалада католиктерге арналған арнайы сыйыну орны бар екенін білмеген. Сондай-ақ шіркеуде бұрнағы сенім нанымын ауыстырғандар да бар. Бір жағы титулды ұлттың католизмге келуі де кем деген. Первое время никто из моих друзей не знал, то есть. Маған мұнда ұнағаны достар, жағымды орта. Олар өте мейірбан, жанашыр жандар. Сонсыз мен бауырады. Одан кейін ұстанатын діні қызықтырды. Мен дінге өзім бет бұрып, өзім келгеніме қуанам. Алғашқы кездер достарым, сыныптастарының ешқайсына айтпадым, жасырып жүрдім. Ал қазір жасым үлкейген соң, дос-жаран анам бәрі де біледі. Тесінше мені қолдап жүреді. Христиандық, протестанттық, пресвитериандық шіркеу Аванезер Қазақстанның оңтүстігіндегі біреу ғана емес. Шіркеуді пастор Парасат басқарады. Шырақшының айтуынша Шымкенттегі шіркеумен оған келушілер қоғамнан ешқандай қысым көрмейді. Бұған қарамай олар өздерінің сенімдеріне назар аудартқанды жақтырмайды. Журналистермен әңгіме өрбітуден қашады. Тұрсынбай Әуелбеков Құдайға құлшылық ету жолына жас кезінен келген. 26 жасында туған туыстың түсініспеушілігіне тап болып, ашық қысымға ұшырапты. Қайнатамның ұрысқанына да көніп, дөрекілік көрсеткеніне де көніп, Құдай үшін деп кешіріп әрдайым мен соларға қазір мені сыйлайды Құдайға шүкір. Алғашқы үйленген кезімізде олар бізді қатты сыйламайтын тұғын. Бұлар осындай деп бізді кекетіп, кемістіп отыратын тұғын қайнатамыз. Ал қазір жақсы сыйлайды мені, біледі. Менің жүріс тұрысының барлығын танып, көріп, білгеннен кейін мені сыйлайды күйеу балам деп. Таныстырады көпсіне. Жақсы, Құдайға шүкір. Көп дінділіктің арқасында Шымкентте тілі басқа болса да тілегі бір, діні басқа болса да жүрегі бір, бірлігі бекем ортаға қалыптасқан. Конфессия мен түрлі діни бірлестіктердің өкілдері рухани келісім күні ғана кездесумен шектелмейді. Басқа күндері де игіліктің жолында өзара бір-бірін қолдап, қуаттап жүреді. Діни қызметкерлер қайырымдылық шараларында жиі қолға алады. Мәселен, жыл сайын 18-ші қазанда мұсылмандар, католиктер, православтар мен конфессияның өзге де өкілдері өзара құрмет достығы жарасып, кездесу өткізеді. В конце концов, наша цель общая. Негізі түптеп келгенде біздің мақсатымыз бір. Адамдар қай дінді ұстанса да олардың діни наным сенімін дұрыс қалыптастыру. Құдай жалғыз. Мен өзге өңірлердегі католик шырақшылармен сөйлесіп, біздегі ұйымдастырылатын кездесулер мен игі жоба жұмыстар туралы айтып бердім. Ал олар өздерінде ондай қарым қатынастың жоқ екенін айтып таң қалды.
Ислам дінінің заманауи Қазақстанға енуі оңтүстік аймақтан, Түркістан облысынан басталған. Оның астанасы Түркістан қаласы Қазақстанның көне әрі тарихи тұнған қалаларының бірі. Дінтанушы, пәлсапашы Қожа Ахмет Яссауидің арқасында суфизмнің орталығы болған. Кейіннен сол аймақтан тарихи тұлғаның құрметіне мавзолей салынып, мешіт көтерілді. Бүгінде бұл кешен иісі мұсылман қауымға Хазрет Султан атауымен белгілі. Дей тұрғанмен, бұл өңірдегі исламның кеңінен қанат жаюы өзген діндердің өркендеуіне еш кедергісін келтірген емес. Қаламыздағы 17 конфессия өкілдерімен тығыз байланыстамыз. Бір-бірімізге барамыз, келеміз. Қарым-қатынас өте жақсы. Сондай-ақ біздерде мынау қарым-қатынасты нығайту үшін семинарлар ұйымдастырылып тұрады. Сондай-ақ жаңағы кездесулеріміз бар, мереке күндері бір-бірімізге жаңа құттықтау хаттары жолдап деген секілді. Түркістан облысына христиан дінінің кіруі сауда-саттық жолымен басталған. Ұлы Жібек жолы салтанат құрған ғасырда бұл өңірге дін таратушылар да келе бастаған. Сол кездерде алғашқы буддизм мен өзге діндерді ұстанушылар да шаһарға ат басын бұрған. Ал кейіннен Ресей империясымен бірге мұнда православ келді. Қазір христиан діні Қазақстандағы діни сенім бойынша екінші орында. Если вот к нам в храм, например, приходят, бывает. Бізге храмға мұсылмандар мен өзге де дін өкілдері келе береді, бірақ біз оларға не үшін келдіңдер деп сұраған емеспіз. Тіпті ұлты мен дініне қатысты сауал туындамаған. Егер көмек қажет болса, міндетті түрде қол ұшын созамыз. Сонда Қазақстандағы христиан дінін ұстанушылар Наурыз мерекесін тойлап, өзара айтта үйді аралап қонаққа барады. Ал мұсылмандар Пасханы атап өтіп, крещендік шомылуды суға сүңгиді.